Саламатсыздар ма? Еңбекті қорғау пәні бойынша бірінші дәріс. Тақырып. Еңбекті қорғаудың мақсаты мен анықтамалары. Ғылыми әдістемелік принциптер мәні. Бүгінгі сабақтың жоспары бойынша үш сұрақ. Бірінші сұрағымыз. Мақсаттары мен міндеттері, ұғымдары мен курс анықтамалары. Екінші сұрақ бойынша ғылыми әдістемелік принциптері еңбекті қорғаудың маңызы. Және үшінші сұрағымыз еңбекті қорғаудың сұрақтары мен Қазақстан Республикасының үкімет органдарындағы өмір қауіпсіздігімен қамту. Еңбек қорғау курсының зерттеу объектісі. Өндірістік қауіптер мен кәсіби зияндар. Ал зерттеу пәні қауіпсіздік критерийі бойынша еңбек қызметін оңтайландыру заңдылықтары. Еңбекті қорғау термині еңбек процесінде адамның қауіпсіздігін, денсаулығы мен жұмыс қабілеттілігін сақтауды қамтамасыз ететін заңнамалық актілер мен оларға сәйкес келетін әлеуметтік-экономикалық, техникалық, санитарлық-гигиеналық және ұйымдастырушылық шаралар жүйесін білдіреді. Курс бағдарламасы келесі бөлімдерді қарастырады. Бұл алдыңызда көрініп отырғандай үш тараудан тұрады. Біріншісі – қауіпсіздік техникасы мәселелерімен тығыз байланысты еңбек процестерінің нормаларын белгілейтін, жұмысшылардың еңбек қатынастарын реттейтін, олардың құқықтарын қорғауды қамтамасыз ететін және еңбек туралы заңнама сақталуын бақылаудың белгілейтін еңбек заңнамасы. Қауіпсіздік техникасы жұмысшыларға қауіпті өндірістік факторлардың алдын алатын ұйымдастырушылық және техникалық шаралар мен құралдар жүйесі. Үшінші тарауымыз қарастыратын бұл өндірістік санитария. Жұмысшыларға зиянды өндірістік факторлардың әсерін алдын алатын ұйымдастырушылық, гигиеналық және санитарлық техникалық іс-әрекеттер және құралдар жүйесі. Төртінші қарастыратын бөлім бұл өрт қауіпсіздігі. Өрт мүмкіндігін болдырмайтын объектің жағдайы, ал болған жағдайда өрттің қауіпті факторлары адамға әсер етпейтіндей және материалдық құндылықтардың сақталуын қамтамасыз ететін объектінің жағдайы. Міне, балдар, осы төрт бөлімді біз осы курстың ішінде қарастырамыз. Еңбекті қорғауды оқытудың зерттеу әдістері. Бұл жерде төрт зерттеу әдістерін қолданамыз. Бірінші зерттеу әдісіміз бұл пассивті, активті және есептеу мен конструктивті. Пассивті зерттеу әдістеріне не кіреді? Ол бақылау және талдау. Оның барысында оқиғалардың есептері және олардың пайда болу ошақтары зерттелінеді. Активті зерттеу әдісі ол эксперименталды деп саналады, табиғи және модельдік саңлаудан тұрады. Есепті және конструктивті әдістер. Бұл екі әдіс бір-бірімен байланысты. Есептеулер негізінде қажетті параметрлерді анықтау, содан кейін осы ұсыныстарды сындарлы түрде орындайды. Осылайша қауіпті немесе зиянды өндірістік фактордың алдын алады. Келесі қарастыратынымыз бұл еңбекті қорғаудың негізгі түсініктері. Еңбекті қорғау еңбек қызметі процесінде қызметкерлердің өмірі мен денсаулығын сақтау жүйесі. Бұған кіретін келесі іс-шаралар. Ол құқықтық, санитарлық-гигиеналық, әлеуметтік-экономикалық, емдеу профилактикалық, ұйымдастыру техникалық, оңалту және тағы басқалардан тұрады. Енді әр қайсы
нені білдіреді сонда? Құқық дегеніміз не? Құқықтық. Бұл қауіпсіз және салауатты еңбек жағдайларының стандартын белгілейтін құқықтық нормалар жүйесін және олардың сақталуын қамтамасыз ететін құқықтық құралдарды құрудан тұрады. Әлеуметтік экономикалық шара дегеніміз бұл жұмыс берушілерді еңбекті қорғау деңгейін арттыру, ауыр және зиянды еңбек жағдайлары бар жұмыс үшін өтем ақылар мен жеңілдіктер белгілеу, жекеленген санаттарды қорғау жөніндегі мемлекеттік ынталандыру шараларын қамтиды, қызметкерлердің міндетті әлеуметтік сақтандыру және өтем ақылар төлеу кезінде пайда болған кәсіптік аурулар мен өндірістік жарақаттарды және тағы басқаларын қарастырады. Санитарлық гигиеналық. Бұл жұмыстарды жүргізуден тұрады. Өндірістік зияндылықты азайтуға бағытталған кәсіби аурулардың алдын алу мақсатында. Индустриотехникалық шаралары. Алдыңызда көріп отырғандай бұл. Міне, еңбекті қорғау жөніндегі жұмыстарды жоспарлау және жүзеге асыру, еңбекті қорғау талаптарының сақталуын бақылауды қамтамасыз ету мақсатында ұйымда еңбекті қорғау жөніндегі қызметкер мен комиссияларды ұйымдастыру болып табылады. Басшылар мен қызметкерлерді оқытуды ұйымдастыру, жұмыс орындарын аттестаттау және қауіпсіз технологияларды енгізу, қауіпсіз машиналарды, механизмдер мен материалдарды пайдалану, еңбек тәртібі мен технологиялық тәртіпті арттыру және тағы басқалар бойынша іс-шаралар. Келесі іс-шарамыз бұл емдеу профилактикалық. Бұл бұнда қамтиды ұйымдастыру, бастапқы және мерзімдік медициналық қараудан ұйымдастыруды емдік профилактикалық тағамдар. Және оңалту. Бұл жұмыс берушінің қызметкерді медициналық көрсеткіштерге сәйкес жеңіл жұмысқа ауыстыру міндетін білдіреді. Келесі қарастыратымыз бұл негізгі терминдер мен анықтамалары. Бірінші терминіміз бұл еңбек жағдайлары. Бұл қызметкердің жұмыс қабілеттілігі мен денсаулығына әсер ететін өндірістік орта мен еңбек процесі факторларының жиынтығы. Келесі терминіміз бұл зиянды өндірістік фактор. Зиянды өндірістік фактор дегеніміз бұл қызметкерге әсер етуі, оның ауруына әкелуі мүмкін өндірістік фактор. Келесі негізгі терминіміз және оның анықтамасы қауіпті өндірістік фактор. Бұл қызметкерге әсер етуі, оның жарақатына әкелуі мүмкін өндірістік фактор. Осы міне екі өндірістік фактор – зиянды және қауіпті. Екеуінің сонда айырмашылығы неде болды? Зиянды өндірістік жаңа атап кеткенде бұл ауруға алып келеді, ауруына. А қауіпті өндірістік факторында жарақатына келуі. Келесі терминдеріміз бұл қауіпсіз еңбек жағдайлары. Бұл жұмыс істеушілерге зиянды және қауіпті өндірістік факторлардың әсері алынып тасталған не олардың әсер ету деңгейі белгіленген нормативтерден аспайтын еңбек жағдайлары. Жұмыс орны. Қызметкер болуы керек немесе оның жұмысына байланысты келуі керек және тікелей немесе жанама түрде жұмыс берушінің бақылауында болатын орын. Келесі терминіміз – қызметкерлерді жеке және ұжымдық қорғау құралдары. Бұл қызметкерлерге зиянды және
немесе қауіпті өндірістік факторлардың әсерін болдырмау немесе азайту үшін, сондай-ақ ластанудан қорғау үшін пайдаланылатын техникалық құралдар. Және келесі қарастыратын терминіміз бұл еңбекті қорғау жөніндегі жұмыстардың сәйкестік сертификаты, немесе сертификат безопасности деп аталады. Бұл еңбекті қорғау жөніндегі ұйымда жүргізілетін жұмыстардың еңбекті қорғаудың белгіленген мемлекеттік нормативтік талаптарына сәйкестігін куәландыратын құжат. Еңбек заңнамасының мақсаттары мен міндеттері. Еңбек заңнамасының мақсаттары. Бұл үш жаңа мақсаттан тұрады. Біріншісі, азаматтардың еңбек құқықтары мен бостандықтарының мемлекеттік кепілдіктерінің. Үшінші мақсатымыз, қолайлы еңбек жағдайларын жасау. Және келесі, үшінші жаңағы мақсатымыз бұл қызметкерлер мен жұмыс берушілердің құқықтары мен мүдделерінің қорғау. Мемлекет сонда жұмыс беруші және қызметкер болып бөлінеді. Жұмыс беруші қызметкер мен еңбек қатынастарына кірген жеке тұлға, не заңды тұлға, ұйым деп саналады. Және қызметкер дегеніміз бұл жұмыс беруші мен еңбек қатынастарына түскен жеке тұлға. Сонда мемлекет берушінің қызметкерлерден олардың еңбек мен міндеттерін орындауын және жұмыс берушінің мүлкіне ұқыпты қарауды талап ету құқына кепілдік береді. А мемлекеттік қызметкер бойынша мемлекеттік қызметкерлерге еңбекті қорғау талаптарына сәйкес келетін жағдайларды олардың еңбек ету құқығын қорғауға кепілдік береді. А еңбек заңнамасының негізгі міндеттеріне не жатады? Бұл жерде біз үш міндеттерін шығарып қойып отыр алдымызға. Біріншісі, жұмысшыларды жұмыс орындағы денсаулығы мен физикалық қауіпсіздігіне қауіп төндіретін қауіпті және зиянды өндірістік факторлардың әсерінен қорғау, еңбек қауіпсіздігі мен гигиенасының қамтамасыз ету. Екіншісі, екінші міндетіміз бұл өндірістегі жазатайым оқиғалармен кәсіптік сырқаттанушылық негізінде төлем ақыларды қамтамасыз ету. Және үшінші міндетіміз өндірісте зардап шеккендерді медициналық және кәсіби оңалту жүргізу. Келесі қарастыратын сұрағымыз бұл еңбекті қорғау жөніндегі негізгі заңнамалық актілер. Еңбек туралы нормативтік құқықтық актілерді жіктеу заңды күші бойынша заңдар және заңдар тәуелді актілер. Заңдар бұған кіретін конституциялық заңдар, конституциялар және Қазақстан Республикасының субъектілерінің заңдары. Заңдар тәуелді актілер. Бұған кіретін Қазақстан Республикасының президентінің нормативтік сипаттағы жарлықтары, Қазақстан Республикасының үкіметінің қаулылары, Қазақстан Республикасының еңбек және әлеуметтік даму министрлігінің басқа министрліктермен ведомстволардың ведомство аралық нормативтік актілер, Қазақстан Республикалық субъектілерінің актілер, қарушы билік орындарының нормативтік актілері кіреді. Келесі қарастырып отыратын сұрағымыз, бұл еңбекті қорғау жөніндегі үлгілік нұсқаулық бөлімдерді қамтиды. Келесі бес пункттен тұрады. Біріншісі, еңбекті қорғаудың жалпы талаптары. Жұмысты бастамас бұрын еңбекті қорғау талаптары. Жұмыс кезіндегі еңбекті қорғау талаптары. Төртіншісі, төтенше жағдайларда еңбекті қорғау талаптары. Және бесіншісі, жұмыс аяқталғаннан кейін еңбекті қорғау талаптары. Еңбекті қорғаудың
Жалпы талаптар деген бөлімде. Енді алдарыңызға мен көрсетіп отырмын. Бұл бірнеше нұсқаулар алдарыңызда тұрған. Қысқаша айтып кетсек, қызметкерлерді тиісті мамандық бойынша өз бетінше жұмысқа немесе тиісті жұмыс түрін орындауға жіберу шарттары, бұның ішіне кіретін жасы, жынысы, денсаулық жағдайы, нұсқама жүргізу және тағы басқалар. Екіншісі, ішкі тәртіп ережелерін сақтау қажеттілігі туралы нұсқаулар. Үшіншісі, еңбек және демалыс режимдерін орындау жөніндегі талаптар. Жұмыс процесінде қызметкерге әсер ету мүмкін қауіпті және зиянды өндірістік факторлардың тізбесі. Мемлекеттік салалар стандартының белгілері немесе оларды техникалық шаралар көрсете отырып, белгіленген нормаларға сәйкес берілетін арнайы аяқ киімнің және басқа да жеке қорғау құралдарының тізбесі, өрт және жаз қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі талаптар, қызметкерді жарақаттаған және жабдықтың құрылғылары мен құрал сайманның ақаулығы жағдайлар туралы әкімшілікке хабарлау тәртібі, алғашқы дәрігерге дейінгі көмек көрсету бойынша нұсқаулар, және жұмысты орындау кезіндегі қызметкер білуі және сақтауы тиіс жеке гигиена ережелері. Келесі міне осындай қызметкерлер үшін еңбекті қорғау жөніндегі нұсқаулардың қолдану мерзімдері алдарымызда көрсетіліп отыр. Негізгі нұсқауларды қайта қарау 5 жылда кемінде бір рет жүргізілуі керек. Қызметкерлер үшін еңбек қорғау жөніндегі нұсқаулардың тексеруді және қайта қараудың жұмыс беруші ұйымдастырады. Келесі еңбекті қорғау бойынша жұмысшыларды даярлау жүйесі. Бұл жерде бірнеше нұсқаулықтар тұрады, нұсқама мен нұсқаулықтар тұрады. Ол кіріспе нұсқаулық, жаңағы инструктаж деп отырып орысша айтқан кезде. Вводный инструктаж дейді орысшасы. Келесі қайта нұсқама. Жұмыс орындағы алғашқы нұсқама. Жоспардан тыс нұсқама. Жұмыс орнында оқыту, курстық және оқыту. Осылардың бәрі міне жаңа мекемелердің ішінде жұмысшылармен жұмыс жасалады. Келесі, қызметкерлерге емдеу профилактикалық қызмет көрсету мыналарды қамтиды. Медициналық қызмет көрсету, сүт және емдік профилактикалық тағам беру, қызметкерлерді санаторлық курорттық емдеумен қамтамасыз ету. Осылардың бәрі міне осындай жұмыс жасалып отыр емдеу профилактикалық қызмет бойынша. Келесі еңбек процесінде кәсіби аурулардың алдын алу. Бұл үш жаңағы түрден тұрады. Алғашқы және мерзімдік медициналық тексерулер, 18 жасқа дейінгі әйелдер мен жастардың денсаулығын сақтау, қызметтің зиянды және қауіпті жағдайлары үшін жеңілдіктер мен өтемақылар. Келесі жазатайым оқиғадан немесе кәсіптік аурудан келтірген зиянды өтеу. Бұл да үш жаңағы түрден тұрады. Біріншісі, жазатайым оқиғаларда немесе кәсіптік аурудан міндетті әлеуметтік сақтандыру. Қазіргі мектемелерде осы сақтандыруды міндетті жасап жатыр. Міндетті сақтандыру болу керек. Зардап шеккендерге медициналық көмек көрсету және жазатайым оқиғаларды немесе кәсіптік ауруларды тергеу. Осы дәрістің аяғында мына бақылау сұрақтарға жауап беріңізді өтінеміз. Бірінші жауабымыз, сұрағымыз, бақылау сұрақтар бойынша, еңбекті қорғауды зерттеу кезінде зерттеудің қандай әдістері қолданылады, оны атап кеттік. Екінші сұрақ бойынша, пассивті әдіске зерттеудің қандай түрлері бар. Және үшінші сұрағымыз, еңбекті қорғау аумағында практика мен ғылыми жетістіктері. Осылардың бәрін жинақтап сұрақ беруіңізді талап етіп отырмыз. Лекциямыздың ең соңында және сіздерге ұсынылатын әдебиеттер. Осы әдебиеттерді біздің библиотекаларымыздан алуға болады. Осымен, құрметті студенттеріміз,
лекциямыз аяқталды. Сау болыңыздар!